баршаңызға кеш жарық, қалдарыңыз қалай? Бүгін маусымның 9-шы жұлдызы, сәрсенбі күні. Міне, 2 аптадан кейін қайтадан жолығып отырмыз. Осы 2 аптаның ішінде жаңартылған WebToken Profit-тің бинар жобасында талай өзгерістер болды. Мен сіздерге оны басқаша нетіп кеткенмін, таныстырып кеткенмін. Өзгерістер апта сайын емес, тіпті одан да жиілеп кетті. Сондықтан да бүгін кабинетпен, кабинеттің интерфейсімен, кабинет қалай құрылған, соның бәрін көріп, одан кейін бинарда бізде болып жатқан жаңалықтармен таныстыра кетейін деп отырмын. Қазір кабинетті көрсетейін. Менің ойымша, сіздер барлықтарыңыз бинарға кірдіңіздер. Себебі деген бинар бүгінгі таңда WebToken Profit-тің барлық бағдарламалардың ішінде ең үздіктерінің қатарында сытылып шықты, болмаса алға баса озды деп айтайық. Себебі басқа бағдарламалардан көрі бинарды көптен көп күткен серіктестер бар. Бізде сонген қауымдастықта бинар программасымен жұмыс деп үйренген серіктестер бар. Сол кісілерге өте ыңғайлы, өте қолайлы. Бинардың қандай да бір қырсырын білмей жатқан серіктестер болса, онда бинарды көрсетіңіздер. Бинардың артықшылығын көрсетіңіздер. Мен де бүгін соны көрсетіп кетпекшімін. Сондықтан да қазір экранға көшейік. Экран көрініп тұрса, онда иә деп жаза кетіңіздер. Экран көрініп тұрса. Экран көрініп тұр деген ойдамын барлықтарыңызға, иә? Егер де бинарға қосылып жатсаңыздар, онда сіздерге осындай жаңартылған, әдемі, бұрынғы WebToken Profit емес, қазіргі VK World Limited-тің осындай кабинет ашылады. 2 апта бұрын бинар жайлы айтқан кезде бізде бинарда жұмыс жасайтын лицензиялар райдоға сатып алынатын токенге, ал депозиттердің сомасы ол VK-ке сатып алынатын. Қазір көп нәрсе өзгерді. Депозиттердің сомасы, одан кейін лицензиялардың сомасы, одан кейін жұмыс жасайтын токенда, коинда бәрі де өзгерді. Өздеріңіз хабардарсыздар деп ойлаймын. Алдыңғы вебинарларда айтқандағыдай үнемі айтып та жүремін. Биыл біз 2021 жылы VK World Limited қайтадан құрылып, нарыққа ребрендингпен шыққан кезде біз қазір VK монетасын шығарудың, серіктестердің VK монетасын жинап, өздеріне сақтаудың екінші этапында деп үнемі айтатынмын. Қазір де біз екінші этапында, бірақ та ол екінші этапта мына бізге Искандер Хасанов ұсынған бағдарламалардың сондай керемет, сондай серіктестерге ұнағаны соншалық, екінші этапта біздің блокчейнде шығатын VK монетасының 3,5 миллион талы. Естеріңізде, иә, бірінші этапта 5 миллион тарқатылды, қазір осы 3,5 миллион тарқатылады деп айтатымын. Осы екінші этапта біз барлық бағдарламаларда қатысып жүріп, сол 3,5 миллион монетаны жинап алыппыз. Бұл нені білдіреді? Блокчейннен 3,5 миллион VK монетасы шыққан.
Біз осы қауымдастықта қатысып жүрген серіктестер барлық бағдарламаларда қатысып жүріп, сол монеталардың барлығын өзіміздің кошелектерімізге түсіріп біз. Енді жақында өздеріңіз білесіздер, век монетасымен қоса эфириум блокчейнде RA деген токен шыққан. Бұл әлі толық қанды монета емес, токеннің екенін білесіздер. 100 миллион штук шықты, тарқатылып жатыр. Бізге өте ұнады, онда 90 жобасы басталған кезде, сол кезде өзін жақсы көрсете білді. Бүгін қауымдастықта жақсы жаңалық, жақсы ақпаратпен бөлісіп жатыр. Онда 90 жобасында үздік серіктестердің бірі осы біздің қазақстандық жерлесіміз Нұрсұлтан қаласынан ханым Нұрмахамбетова. Осы кісі Искандер мырзаның жіберген үлкен сыйлығын алып жатыр. Бұл да бір көрсеткіш, RA токенімен жұмыс жасай білген, соның артықшылығын көрген адамның жетістігі. Сондықтан да қазір бинар жобасы да толықтай RA токеніне. Егер де басында бізде лицензиялар тек қана RA токеніне алынып, ол токеннің бағасы өсу үшін лицензияға сатып алынған RA токендері жойылады, болмаса жандырылып жібереді деп айтылған болатын. Енді қазіргі таңда біз век монетасына емес RA токеніне депозиттер аша аламыз. Оны қалай жасаймыз, ол енді тіпті бір керемет. Неге? Себебі Искандер Шамилевич үнемі бір қандай да бір ұтымды жағын ұсынып жатады. Бұл жерде де тура солай. Естеріңізде болса, қазір жабық тұрған ProfitBot бағдарламасында век монетасы жоғары бағамен қабылданған, 4-3 болған ол жерде ішкі бағам, иә. Бұл жерде де тура солай. Бинар жобасында RA токенінің бағасы биржадағыдан жоғары болып, 6 доллар көлемінде қабылданып жатыр. Сондықтан көбінесе ең аз мөлшерде ашылатын депозиттер ол 100 доллардан басталады, білесіздер. Бірінші тариф 100 доллардан 500 долларға дейін депозиттер. Сонда 100 долларлық депозит егер ашамын десеңіздер, онда биржадан болмаса өздеріңіздің жинақтаған онда 90 жобасы болсын, болмаса мүмкін Golden Radio да бар шығар, мүмкін RA токен беріп жатқан премиум пакеттер бар шығар. Сол жердің барлығына жинақтап, стейкингте тұрған RA токендері бар шығар. Соның барлығынан жинақтап, 17 RA көлемінде, енді одан азырақ болады, иә, сондай көлемде депозит ашуға мүмкіншілік бар. Бұл 100 долларға тең. Егер калькулятормен санасаңыздар, ол бір 16-да 6 RA-ға тең. Енді ар жағында тағы да бір қосымша сандары бар. Осы көлемде ең бірінші депозит аша аласыздар, 100 доллар. Ал егер де енді одан да көбірек болса қаржыларыңыз, онда 100 доллармен 5000 доллардың көлемінде күніне 0,8% төлеп тұратын депозит аша аласыздар. Оны өткенде айтып кеткен болатынбыз. Ары қарай депозиттер одан ары қарай жоғарылай береді. Күніне 0,9% береді, иә, 0,9% беретін депозиттер бар. Қазіргі күннің артықшылығы осы жақында қосылған күніне 1% беріп тұратын промоушн пакеттер ашылады. Оның деген ашылу кестесін өздеріңіз көріп отырсыздар. Ол тек демалыс күндері ашылады, иә. Осы өткен демалыста ең бірінші пакеттерді ашуға мүмкіншілік берді.
күніне 1% рату кинімен ашылады, күніне 1% төленіп тұрады, тек қана жұмыс күндері төленбейді, ой, жұмыс күндері төленеді, тек демалыс күндері төленбейді. Сенбі жексенбіден басқа 350 күнге алынады депозит, бірақ та ол жерден сіз сенбі мен жексенбіні алып тастайсыздар. Так. Угу. Экранды өшіріп қарап жатырмын, мен өзімен өзім сөйлесіп отырғандай болып жатырмын, экранды қарап даусым естіліп тұр ма дегенде, иә. Бұның бәрі түсінікті, ал енді ары қарай кеттік. Кабинетте бізде не бар? Кабинеттің түрі мынандай, өте әдемі, біздің сол өзіміздің қара және сарғыш түстермен жасалған кабинет монетасының бағамы көрініп тұрады, бұл 1:6-ға тең, 1:6 долларға тең. Ратокеннің бағасы 6, иә, 6-ға тең бұл жерде, иә. Одан кейін мына жерде лимит деп көрсетіліп тұрады. Бұл сандар нені білдіреді десеңіздер, естеріңізде болса, апта сайын бинар бағдарламасына тек 1 миллион доллар ғана көлемде депозиттер қабылданады деп айтқанбыз. Ол доллармен саналады, бірақ та біз ратокенімен кіргіземіз. Сондықтан да осы жерден апталық лимитті қарап отырамыз. Бүгін мысалы сәрсенбі күні 1 миллион доллардың уже жартысы бинарға кіріп кеткен. Көріп тұрсыздар, 499 511 доллар қалған. Бұл біз жексенбіге дейін кіргізе алатын сомамыз. Енді мынау жерде біздің кабинетімізде жұмыс істеп тұрған тарифтік жоспардың аты аталып тұрады. Бұл стандарт, 100 доллардан 5000 долларға шейін, оны білесіздер, иә. Жанда тарифный план промо тұрады, тариф жоспары, иә. Бұл 1%-ке қабылданатын, иә. 3 күн 8 сағаттан кейін қайтадан ашылады. Бұл жексенбі күні болады. Лицензияларға келетін болсақ, иә, лицензияны білесіздер. Лицензиялар бізде 200 күн мерзім жұмыс жасайды. Бұл жерде лицензия қай күн аяқталатын көрсетіліп тұр, осыған да үнемі негізі дедлайн дейді, иә. ВК-ның барлық кабинеттерінде көрсе, соңғы уақыт, соңғы сома, соңғы мөлшер, соның бәрі көрсетіліп тұрады. Сіздердің жұмыс жасауларыңызға өте ыңғайлы, сондықтан да осындай моменттерді көз алдыларыңыздан жібермей, күнделікті дейсіз ба, қалай, әйтеуір қарап тұруларыңыз керек. Лицензияны алған кезде мен ойлаймын, енді ол белгілі 200 күнге, бірақ та бұл жерде ең басты назар аударатын нәрсе ол не? Ол әрине X-фактор, X3. Стандарт тариф жоспарында бізде X3 жұмыс жасайды. Бұл бұрынғы бинарда бар болған, иә, ол жерде X4 болатын. Одан кейін профит бутта болды бұл, иә, X5 болатын, иә. Бұны көп адамдар түсінбей, ұқпай, депозиттің сомасына қарамай, алатын ақшам ба, бұл сома нені білдіреді деп сұрап жатады. Негізі сіз салған депозитіңізден, мысалы, 1000 доллар салсаңыз, осы кабинеттен сіз 3-ке көбейтілген табыс тауып алып шығара аласыз. Содан кейін кабинет жабылады, жұмыс жасауы тоқтайды. Болмаса, кабинет жабылмас үшін сіз үстіне ақша салып депозитіңізді көтеріп отыруыңыз керек. Сонымен 1000 долларлық кабинеттен тек 3000 доллар табыс тауып шығара аламыз. Мына жерде лицензияны көтеруге мүмкіншілік бар, одан кейін тарифтік жоспарыңызды көтеруге тағы да мүмкіншілік бар. Егер де үстінен ақша салам десеңіз, онда инвестировать батырмасын басасыз. Бұл жерде тағы не көреміз? Бұл жерде егер де сіз бұрынғы бинарда
қандай да бір кешіріңіздер, қандай да бір рангіге көтерілген болсаңыз, онда сол рангіні қайтадан осы жерде қалай айтсам болады, рас сәйкес депозит ашып, сол рангіге сәйкес тауар айналым жасап, өзіңіздің рангіңізді растап алуға болады. Бұл бұрынғы рангіңізге көтерілсеңіз, негізгі бұрынғы рангілер сақталған, өткен вебинарда айтқанмын, е? Нефрит, сапфир, аметист болып солай көтеріле береді. Ол нені береді? Міне қарап тұрыңыздар, на жерде жазылған. Күніне 1500 долларға дейін табыс таба аласыздар. Негізі, бұл жерде енді бинар керемет математика. Бұл жерде әрине калькулятормен дос болу керек, санау керек. Өзіңіздің тариф жоспарыңызды қарап отырасыз, X3 факторды қарап отырасыз. Егер де қандай да бір деңгейде қосылып жатса, серіктестер, онда лицензияңызды жақсартасыз. Одан кейін рангыңызды көтеруге болады. Соның бәрін қарап негізі санап отыратын нәрсе. Енді лицензияларға келсек, е? Қазір 50 долларлық лицензия бар, рату кеміне алынады. 50 долларлық лицензия бізге не береді? 50 долларлық лицензия бізге тек қана бинардан табыс табуға мүмкіншілік береді. Бинарға тұрдыңыз, енді барлығымыз спонсордың тармағына тұрғымыз келіп, ол кісі оң жағына тұрама, сол жағына тұрама, ол жақта спонсорыңыздың өзі тұрады, спонсорыңыздың спонсоры тұрады, оның адамдары тұрады, яғни біз жақсы бинарда перелифтер келіп тұрады. Е? Сіздің жұмысыңыз не болады? Сіздің жұмысыңыз екі жағыңызға екі адам қойы өзіңіздің жеке шақырған. Тек қана ішкі өзіңіздің жеке тармағыңызды тартып, сол жаққа жұмыс жасап отырыңызсаңыздар болды. Сол жеткілікті. Сондықтан 50 долларлық лицензия бізге тек қана бинардан табыс табуға мүмкіншілік беріп отырса, бинарлық табыс бізде күн сайын Москва уақыты бойынша түнгі 12-де төленеді. Одан кейінгі келесі лицензия 300 долларлық лицензия, лицензиялардың барлығы райды токеніне алынады. 300 долларлық лицензия бізге қандай мүмкіншілік береді? Біздің өзіміздің жеке шақырған серіктестеріміздің депозиттерінің сомасынан 5% табыс табуға мүмкіншілік береді. Былайша айтқанда, 300 долларлық лицензия сізге линейный бонусты, сызықтық бонусты ашып береді. Енді ары қарай кеттік, одан ары жоғары лицензия бар, 1000 долларлық лицензия бар. 1000 долларлық лицензия сізге не береді? Ол екінші деңгейді ашып береді. Сіздің серіктестеріңіз, ол кісілер әрине оларда өздеріне партнерлар шақырып жатса, сол кісілердің депозитінің сомасына сізде табыс табасыз. Ол 3%-ға теңеледі. Бізде негізі көп бағдарламаларда табыс сызықтық бонус 5-3 1 деп бөлінеді. Бұл жерде де тура солай. 5% бірінші деңгейден, бұл 300 долларлық лицензия. 1000 долларлық лицензия екінші деңгейді ашады, бұл жерден 3% аласыздар. Ал 3000 долларлық лицензия ол үшінші деңгейді ашып береді, ол жерден 1% алып отырасыз. Сондықтан да мына жерде кабинетте барлық алыс ешқайда барудың қажеті жоқ. Нелердің барлығы осы жерде, батырмалардың барлығы осы жерде. Тариф жоспарыңызды көтерсеңіз мына жерге басасыз, лицензияңызды көтерсеңіз осы жерде басасыз. Енді ары қарай кеттік. Депозиттер. Бұл жерде нені көрсетіп тұрады? Сіздің депозитіңіздің сомасын, қанша ақша табыс таптыңыз, қанша табыс шығара аласыз. Бұл енді өзіңіздің пассивтік табысыңыз. Білесіз ғой,
Біз көбінесе бұл жерге пассив табысқа келеміз. Қашан ашылды, қай күнге шейін жұмыс жасайды, қай күнге шейін күнделікті пайыз мөлшерлемесін түсіп тұрады, осы жерді көрсетеді. Негізі мынау сызық сіздің депозитіңіз біткенше осы жерге шейін жүгіріп келеді. Енді ары қарай кеттік. Мына жерде де сізде осы стандарт жоспары бойынша $100 $5000 шейін ескертіп отыр, 220 күн жұмыс жасайды, пайызы барлығы. Егер ақша салам десеңіз, онда мына жерге басасыз. Басасыз да не таңдайсыз? Салатын ақшаңыздың сомасын, мысалы, 100-дік, 100 десеңіз, онда қанша салуыңыз керек, мына жерден автоматты түрде шығады. Инвестировать-ті басамыз, бізге кошелектің адресін береді, сол кошелек бойынша биржадан толтыра бересіз. Қазір бұның бәрі RA токенімен жұмыс жасайды. Енді егер де балансыңыздан ақшаны шығарамын десеңіз, онда тура солай. Түскен ақшаны биржаға шығарасыз, табысыңызды одан кейін биржадан кошелегіңізге шығара берсеңіз болады. Енді промо пакеттер, мысалы, қазір деген жексенбі күні ашылады, күніне 1% RA токен беріп тұрады. Тура бұрынғы профитботтағыдай $100 бастап, қараңыздар, $1,000,000 шейін ашуға болады екен. RA токенін осы жерден ала аласыздар. Бұл жерде де тура солай. Кошелекті алып толтырасыздар. Балансқа келген ақшаны қандай тариф ашасыз, ол өзіңіздің қолыңызда. Баланс мына жерден көрінеді. Балансты міне былай қараса болады. Негізі кабинет өте ыңғайлы жасаған, маған ұнайды. Вывести, пополнить, батырмалар бәрі жанында. Бұны деген қай жаққа, бұны бірден биржаға тура осы жерден жібере аласыздар. Алысқа барудың қажеті жоқ. Жаңадан тағы да ноутбугыңызда парақшалар ашып, барлығы бір кабинетте. Енді жаңартылған бинар болғаннан кейін көріп тұрсыздар. Расымен жаңартылған бинар. Міне, бұл депозит вкладкасында көретін біздің жұмыс жеріміз. Енді партнеры дегенде, әрине, бұл жерде реферальный ссылкамыз бар, біздің адам шақыратыны. Одан кейін партнерларымыздың саны көрсетілген, я қайсы қай деңгейде тұр, бәрі өте оңай. Өте ыңғайлы, қай партнерыңыз, қандай тарихке кірген, қалай жұмыс жасап жатыр, барлығы түгел, команданың барлығы көрінеді. Енді бинарная сеть. Бұл енді мен ойлайым ең қызығы. Неге? Себебі сізде мынау спонсорыңыздың веткасында қандай сізге объем беріп жатыр, мөлшер беріп жатыр, соны қарап отырасыз. Мына қараңыздар, спонсорский веткада, спонсордан келетін тармақта 25 адам тұр, ал ішкі тармақта 49 адам тұр. Енді бұл жерде сіз мөлшерлеп, салыстырып, қай жерден қанша табыс түсетін өзіңіз санап отыра аласыз. Мынау бір күнде түскен, бір 24 сағатқа дейді, сол кезде түскен мөлшер, спонсорский тармақтан, спонсордың тармағынан түскен мөлшерге мына жақ қазір аз болып тұр, сондықтан да осы жақтан 10% табыс табыла береді. Бұл бинарлық бонус, білесіздер, иә. Сосын міндетті түрде мына жерде бізге шектеу қойылған. Ранг бұл жерде партнер рангы, сондықтан да бұл жерден тек $1000 ала аламыз. Күніне, күніне бұл күндік табыс, бинарлық табыс суткасына төленеді. Бірақ та X3 факторын естеріңізден шығармаңыздар. Енді мына жерде сіз
сіз ба жоқ соны көрсетіп тұрады одан кейін мына жерден кім қайда тұр қай жерге орналасқан міне көріп тұрсыз иә спонсорлық одан кейін ішкі осы кабинеттердің барлығына кіріп өзіңіздің командаңыздың міне қараңыздар депозитін ашылған уақытын оның спонсоры кім екенін ол кісінің рангысы кім екенін барлығын байқай аласыздар негізі кабинет керемет жасалынған енді тағы бір әдемісі қазір енді соңғы кезде барлық кабинеттер осылай жаңадан жаңартылып жасап жатыр Искандер Шамилевичтің негізі кабинеттерге өте қалай айтсам болады жауапкершілік емес енді жауапкершілік бар ғой өте осы назарын өте қатты аударып кабинеттерді сондай жан жақты қылып ішіне бүкіл функционалды жинап серіктестердің жұмыс жасауына өте ыңғайлы қылып жасағанына мен өзім разымын себебі барлығы осы жерде барлығы көздің алдында ешқайсысына барудың қажеті жоқ барлығы естеріңізде тұрады көздеріңіздің алдыңызда тұрады тіпті міне қараңыз профит ботта сіздің өзіңіздің реферальный ссылкаңыз осы жерде бір бинардың ішіне жиналған көрдіңіз иә қараңыз кез келген біздің сіз қатысып отырған егер де бағдарламалар бар болса сол бағдарламалардың барлығының реферальный ссылкасы осы жерде жиналған қандай тамаша иә сіз қай жерде жоқсыз оның реферальный ссылкасы жоқ ал сіз қай жерде барсыз оның реферальный ссылкасының барлығы осы жерде бар бинар енді ВК-ның ең қалай айтсам болады ең бүгінгі таңда ең бас бағдарламасы иә сондықтан да басқа бағдарламаларды осы жерге кабинетке алып келіп қойған көз алдыларыңызда болсын деп ары қарай кеттік кешіріңіздер мына жерде купить продать вкладкасында бізді бинар кабинеті қайда жібереді бізді бинар кабинеті биржаларға жібереді әрине біздің бас биржамыз Coin Galaxy биржасы одан кейінгі келесі BTS Alpha бұның барлығы сыртқы нарықтағы биржалар бірақ та бұл биржалардың барлығында біздің VEC монетасы сатылады CoinsBet биржасы WhiteBet биржасы P2P B2B биржасы одан кейін обменниктер егер де перейтені бассақ онда бірден бізді қайда жібереді бізді бірден Coin Galaxy биржасына шығарады бас бетіне шығарады көріп тұрсыздар иә енді біздің бухгалтериямыз бұның барлығы операции деген вкладкасында сақталған міне қараңыздар бұл жерде нені көреміз бұл жерде біз қандай операция жасадық қанша ақша салдық қанша ақша шығардық соның барлығы көрініп тұрады одан кейін біздің жеке профиліміз аты жөніміз ссылкалар одан кейін біздің сүйікті де сүйкімді біздің сейфіміздің кошелегі 2FA активациясы осы жерде сақталған так енді сұрақтарыңыз болса қойыңыздар жауап беруге тырысамын
сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Мүмкіншілігінше жауап беруге тырысамын. Егер де сұрақтарыңыз жоқ болса, барлығы да түсінікті болса, енді мен ойлайым, екі аптаның ішінде біраз қайнап шықтық бинарда, иә. Алдық, салдық, ойландық, цифрларды қайта-қайта санадық. Кім векпен салып үлгерді, тамаша. Ал егер де кім векпен салмады, кім райды токенімен салып жатыр, ол тіпті тамаша. Сондықтан да бинарды уже жан-жақты біліп қалған шығарсыздар деген ойдамын. Негізі бинар өте үлкен мүмкіншілік береді, себебі бұл жерде сіз бинарлық табыс бойынша ешқандай шектеу көрмейсіздер. Шектеу көрмейді деген не? Шектеу көрмейді деген себебі, егер де сізге бинар бойынша перелифпен спонсорыңыз жақсы жұмыс жасап жатып, ол кісіден тіпті, енді бинар өзіңіз ойлаңыз, я сіз лицензия алдыңыз 220 күнге, алып жатқан депозиттеріңіз 350 күнге ашылады, я? Сізге, ерде, енді бұлай мысал айтайық, я, бір 30-40-ші деңгейден бір өте активный бинарда жұмыс жасап үйренген кісі келтек, я, серіктес. Сіз ол кісіні мүлде танымайсыз, сіз ол кісіні мүлде білмейсіз. Бірақ ол кісі үлкен командамен келді. Ол кісі сізге 100-ші, 200-ші, 300-ші деңгей құрып берді, я? Сол деңгейдердің барлығынан сіз бинарлық табысты көріп отырасыз. Тек лицензияңызды жоғарлатып отырсаңыз болды. Бинардың негізі артықшылықтары өте көп. MLM индустриясында бинарды былайша айтқанда Lamborghini дейді, Ferrari дейді. Түнде оянсаңыз табыс түсіп тұрады, түнде оянсаңыз табыс түсіп тұрады. Күнделікті саналады бинар түнгі 12-де Москва уақыты бойынша. Сондықтан да кабинеттеріңізде X3 факторын аңдып, қарап, бақылап отырыңыздар. Себебі сіз түнде ұйықтап жатқан кезде мүмкін басқа елден серіктестер қосылып жатса, сізге керемет бинарный табыс береді. Сұрақтарыңыз, так, мен көріп тұрған жоқпын сұрақ сіздерден, барлығы түсінікті деп ойлаймын. Так, чатта сұрақтар жоқ. Онда мен сіздермен қоштасам, келгендеріңізге рахмет. VK World-тың вебинарларына келіп тұрыңыздар, қарап тұрыңыздар, өз табыстарыңызды өздеріңіз басқарыңыздар. Қазіргі енді VK монетасын аяқтадық екінші этапта. Енді тарқатылатын 100 миллион RA токен өздеріңіздің кошелектеріңізге жинап алғанға бірге болыңыздар. Өздеріңізге жинаңыздар, көбейтіңіздер. Кошелектарыңызға қазір енді холодный кошелек темасы шығып жатыр, оны қалай жасайды, оны алдыңғы вебинарларда айтып жатамыз. Негізі RA токенінің болашағы өте зор. VK монетасын егер сақтап қалсаңыздар, онда профит путтан шығып жатыр ғой. Сатпай қолдарыңызда ұстап тұруға тырысыңыздар. VK монетасын сақтаңыздар, сатпаңыздар, сатпаңыздар, сатпаңыздар. Қолдарыңызда неғұрлым көп болады, соғұрлым оны қолдануға тағы да керемет жаңа бағдарламалар ашылады. Сондықтан VK монетасынан ешқандай әлгі сатып ақша қылам деген ойларыңызда болмасын. VK монетасын көбірек жинақтап, тіпті қазір курста биржада курсы 1 доллардан төмен болып тұр. Сатып алыңыздар, жинаңыздар, жинаңыздар, жинақтаңыздар, болашақта қажет болады. Себебі бұл инвесторлардың стратегиясы. Курс төмендеген кезде сатып алады монетаны, жоғарылаған кезде трейдерлер сияқты сатады. Бірақтан VK-ның серіктестері, мен ойлаймын, VK монетасын болашақта өздеріне өте табысы мол алып келетін бағдарламаларда жұмсайды, пайдаланады. Сондықтан да VK монетасын сатып
тапаңыздар. Қазір енді эмиссия аяқталайын деп аяқталды, сондықтан да век монетасын жинаңыздар. Менен кеңес осы, бүгінгі келгендеріңізге рахмет. Сау-саламатта болыңыздар, жақсы кеште болыңыздар.